Жердің есі де, кесі де халық. Қазба байлығы су, мену және жануарлары ел игілігі үшін. Ал бұған дейін мұның бәрі мемлекет меншігі саналған. Референдумға шығарылған конституциялық түзетулер жобасында 6-шы баптың 3-ші тармағында осында өзгеріс еніп отыр. Өз құқығымызды қорғаймыз десек, бұл мүмкіндікті қалт жібермеуіміз керек. Облыстық әйелдер кеңесі өкілдерімен кездескен сенатор Ақмарал Әлназарова алдағы саяси науқанда қыз-келіншектерді саналы түрде дауыс беруге шақырды. Ел аралап реформаның саяси мәнін түсіндіріп жүрген сенатор ата заңда көпшіліктің қалауы ескерілгенін айтып отыр. Мәселен, заң жобасында жер және оның қойнауы, су көздері, өсімдіктер мен жануарлар дүниесі, өзге де табиғи ресурстар халыққа тиесілі. Халық атынан меншік құқығын мемлекет жүзеге асырады делінген. Бұл конституциялық құқығымызды қорғау жолындағы ең маңызды қадамның бірі десек, артық айтқандық емес, дейді Ақмарал Әлназарова. Себебі қазіргі ата заңда мұның барлығы мемлекет меншігінде. Жиында сыраналары мемлекеттік тіл тазалығына қатысты пікірлерін ортаға салды. Техника, технологияның дамыған заманында тіл тазалығын түзетудің оңай жолы балаларға арналған қазақ тілді телеарналар мен бағдарламаларды көбейту деген ортақ пайымын жеткізді. Жер және оның қойнауы, су көздері қазіргі действующий конституцияда мемлекеттің меншігінде деп жазылған. Енді бұны мемлекеттік меншігінде емес, халық өзі ие болады және де мемлекет оны басқару қажет болатын болса, мемлекет халықтың атынан басқарады деген сөз. Енді бұл жерде бір айтып кету керек, бұл конституцияға бұл тармақ енгеннен кейін тиісті заңдар қабылданады. Және де бір заңсыз сатылып кеткен жерлер болып жатса, мына конституция ең ата заңымыз болғандықтан ол заңдардың күші жоюға жол ашылады деген сөз.